Ал алып құрылыстар алаңына айналған Астанаға табиғи газ келді. Ресейден Қазақстанға арнаулы автокөлікпен жеткізілген сұйық отынды ең алдымен Назарбаев университеті тұтынатын болды. Ал болашақта елордамен қатар еліміздің кейбір солтүстік аймақтары да табиғи газдың игілігін көретін күн алыс емес. Сұйылтылған табиғи газ ең таза әрі қауіпсіз отын болып саналады. Бұл отын кәдімгі отыннан едәуір арзан. Сондықтан бүгін осы газды жеткізетін Астанада арнайы станция ашылды. Сұйылтылған табиғи газды қайта жабдықтау станциясы әзірге жақын маңдағы ғимараттарды жылумен қамтамасыз етеді. Алғашқы тұтынушысы Назарбаев университеті болмақ. Ал сұйық отынды жеткізуші компания қазақстандық әріптестеріне техникалық көмек көрсетуге әзір екенін айтады. Зауытқа қажетті газдың бәрін Ресейден тасымалдайтын боламыз. Біздің алдымызда үлкен міндет тұр. Жылына 320 мың тонна табиғи газ жеткізу жоспарда бар. Сонымен қатар қазақстандық әріптестерімізге инфрақұрылым құрудағы техникалық мәселелерді шешуге көмектесеміз. Станция ресейлік инвесторлар қаржысына салынған, экологиялық жағынан залалсыз әрі таза екеніне кепілдік те беріп отыр. Олай дейтініміз табиғи отын дизель мен көмірге қарағанда ауаға зиянды қалдықтарды 70-90%-ға аз шығарады. Экология мен қоршаған ортаны қорғау мәселесіне көңіл бөліп келеді. Біз еліміздің бас қаласы ретінде бұл мәселеге айрықша мән береміз. Бұл жоба елордамыздың игілігі үшін қызмет етеді деп сенемін. Жобаға 2 миллиард теңге жұмсалған. 2021 жылға дейін жоспарланған инвестицияның жалпы көлемі 20 миллиард теңге. Ал метан Астанаға құбыр арқылы емес арнайы көлікпен криогенді күйінде жеткізіледі. Биыл 5 мың тонна шикізат жеткізілмек. Қайта газдандыру кешені болашақта бас қаланың бір қатар ғимараттарын жылытуды көздеп отыр. Айнұр Қуатқызы, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астана.